8 сынып оқушысы Қайырхан Құрманғазыұлы Қожа Ахмет Яссауидің 70-ке жуық хикметін жатқа білет. Салмақты сөздермен астарлы ойға толы туындылар бозбала болмысына тәлім бергендей. Себебі жас тұрмақ ересек жанның бірнеше қайтара оқи келе, ұғынатын өлең жолдарын тереңнен түсіну аса қабілеттілікті талап етеді. Опасыз фәни бұл жалған, жұтады жуан жұқаны, малыңа сенбе құлданған, қурайдың ол бір бұтағы. Бұл жерде Яссауи өзінің қылу өтті 60 жыл бойы осы хикметтер жаз шыққан. Сол кезде жер үстіндегі бүкіл зұлым нәрселерді көрмес үшін осы хикмет маған ең жүрегіме жақын дейді. Салмақты сайыстан ой жинақтай алмай жаңылысқан қатысушылар да бой көрсетті. Міне осы бүкіл байқаулардың ішіндегі ең күрделі, ең балаларға да қазылар алқасында бағалауға да қиындық тудыратын білім сайысының бірі осы Яссауи тану білім сайысы. Бүгін аудандық мектепаралық кезеңдерден іріктеліп келген 24 оқушы облыстық кезеңге қатысып отыр. Айта өтейік, байқауға өңіріміздің әр аудандарынан 5 оқушыдан қатысып отыр. Енді жүзден жүйек аттанған жеңімпаздар қыркүйек айында Түркістан қаласында ұйымдастырылатын сайыстың республикалық кезеңіне жолдама алмақ. Жұлдыз Жасұзақ, Нұрлан Бексәйітов, Нар Ньюс.